тағын бір шығыш. Бізінде бүгін бірінші тапқыр еске алған Ашық университет тұрында. Бізге Линария сөйлешек. Линария Мүслімова, сізге ойырым таныштырып тұру керек мүмкін. Ленарияны барыбызда біле деп санайм. Бүтініне татар яшылары форумының рейсі. Яки біз рейсесі дейміз ме, қазір білмейм. Бүйік көп татар проектлары бойынша шығыш ясы олар еді, шынки форумның проектлары жетерлік. Әмі біз бүгін Линарияны Ашық университет тұрында сөйлерге шақырдық, шынки бұл біздің темабызға бүгін бік тұры келе. Линария, де сен сөз. Бір секунд деп аңладым. Ярай, тағын бір қат есігізге түшірем. Бүгінгі шығышлар YouTube-та болашақ, YouTube каналында қар бір спикерің шығышын ойырым бір видео боларақ ләшек біз ала бірсі. Сылтамалар, бұл порталар бірлігінің Telegram каналында, қам біздің Telegram чатларда болашақ. Кімнер чатта йоқ, кімнер каналына білмей, зинхар язығыз неге, комментарияларға барығызында құшар біз. Линарияның іші тығыз, шынки форум Шукынарда болашақ, 26 апрельда болашақ, мен татарша сөйлешем акциясын әзірлене. Біз мұны бек яқшы аңлайбыз. Шығыш Шасарова риза болған үшін әлі бек зор рахмат. Телеграм чатының сылтамасын Рауил әфенді комментарияларға салды. Так. Интернет ресурсларында қабатлады. YouTube канал, әне ең соңғы сылтама. Шуңа языла аласыз. Узған конференцияның шығышларында да шында көрігі бұла. Бұл конференцияны қынсыны бірінші күзінші монтаж. Линария, әйде, қазір сен асыз бірі. Бүгін Қазан квест ойыны болды. Қазанда мәктәпләр, районлар, бүтін балалар жиылды. Шуңа көрі шулай тығызырақ. Мен амында сұраулар да жіберділер. Әлінінде тегіз конкретно ғана сөйлеп шығам, емі? Мұнда конкретно ғана бүтін сұрағандыр енді Ашық университет тұрында. Бірақ Ашық университет бірінші, ең бірінші сөзі аның Ашық, емі? Шуңа көре оның шыннан башылық. Ол мақсус методларда қолана алырлық, шындай ресурс. Мәселен, кіші... Әзі біраз фикерімді жиям да, бошқа темаға үйінәліп кеттім. Ғымнен мен бұ теманы мүмкінділіклер әм социал мобильдік тегізілігінің арттыру ұсылы боларақ деп алдым. Әді, тұйс, бір социалның мобильніст. Бір 7-8 ел үлік әлі Ешлер форумын Тәбрис Ярулин жетекләгенде шындой оңайлы формат бізге тәғдім етіп, Айрат Федрахманов ердемінде ақыл фабрикасы шындой юнәліш білім беру воркшоплары ұздыра башладық. Аны енді Қазанда, Татарстанда башлап жібердік, регионларға шықтық, шынды үк форматта Европа ешләрі форумы да ұзды. Хәм, хәр бір ақыл фабрикасы ол лекциялар, төгәрек үстәлләр, мидауыллары. Аңладық, шынды көп материал жиыла. Хәм шушы, ақыл фабрикасында қатнашушы кішілергіне оны көре, хәм жалқа деп әйтеймейінді шушындай актуал бүгінгі күнде шыққан информацияны өзі бізнің 20 кіші арасындағына қолдыру. Жан шушы фұрсат білән енді 2018-ші елді, 2019-ші елді алғышмасам Ашық университетқа табайында атладық. Оны башладық тарихтан, тарих енді ең күшілі нәрсе, бүгінгі күнде онда тарих, мәдәниет, иқтисад, ораторлық, түрлі финанс білімнәрі, сөз сәнғаты, дин білімі бойынша түрлі юнәлішлерді бүгінгі күнде 24 курс язылды. Хәм... Бұл Ашық университетінің мәғнәсі нәрседі. Мәселен, кішіге керек тарих білімі, ол экскурсовод деп әйтік. Ол бетінде қазір бүгінгі күнде 5 еллық академ дәрісілер алырлық аның вақыты да йоқ. Қарбірсінің өз іші, ғайласы,
теге төплі білім алуда енді мәктептен соң әдетте орын ала. Шуңа күрі академ нендейдір білімнер оларға кішінің вақыты жетмей. Шуңа күрі біздің әлігі курсларының да плюслары 10, мәселен, 10 дәрістен алып, анда 20 дәріске қадар түрлі лекциялар бар, түрлі модуллер. Шунды қысқа вақыт ішінде сен өзіңнің квалификацияңы, біліміңі көтеріп, шушы юнәлішлерді өтіп шыға аласың. Тіл, балалар тәрбиелеу, біз хар бір жерде енді аны хаман сөйлеп ерейбіз. Мәселен, милли харакетке яңға келген кішілер, мәселен, ешілер, кімгедір 17, 18, 19, 20 еш. Бір лекция білен ғана біздің шығыш білен ешілер форумы презентациясы білен кішінің башынан дедір көп мәғлюметіні біздің ше фикірлерге үйретіп болмай. Хәм хәр вақыт шул яңа келген кішілерге біз нашушы курсларыны кемінде 3-4 білімні өзігізнің квалификацияғызны көтеріп, аннара идегіз біздің проектларға құшылғыз деп шулай ішілей башыладық. Мәселен, ол заманшы мәдениет болсын, бүгінгі күнде нендей процесслар бара, теге Тукайның шүрәлісін гіне мәктепте оқыған келіш, нендейдір бүгінгі күнде біздің дұлқында болып, шындай кейін аудиторияны жәліп ете алырлық, яңа сулар мен проектлар ясауы жеңілірек болсын үшін кішіге нашу курсларын енді өзімізді тәғзім етеміз. Мен шу қадар секіріп-секіріп сөйлейм, фикірлерімді, конечно, тұтырып өтірі алмайым. Командада кімдер бар, Ленария? Бар, бар командада. Оның командасы шу қадар іс кеткіш. Міне, бізні хаман біраз тәнқитлейлер де енді. Ешілер форумы проектный ішке бік көп ихтибарын юнелте деп. Мен ойлайым, ну, бүгінгі күнде, демек, проект шлем, значит, бізні ең яқшы келіп шыққаны. Хәм міне шушы ашық университетіні менеджерлар боларақ алып баралар 20, 21, 25, максимум 28 ешілік ешілер. Чүнкі олар міне шушы соңғы неше ел дәуамында проектлар ясарға үйреніп, мында бетінде ашық университетіні алып бару ол курсларыны сөйлешу, кішілеріні табу, хеш шексіз курсларыны белгілегенде біз фикір алышабыз үнді ұлырақ кішілер білен. Шу болсын Айрат Файз Рахманов, анда Дамир Абайлар, түрлі кішілерден мидауларына тәжірибелі кішілеріні құшабыз. Әмелекен мен шушы конкрет курсларын түшіргенде, онда 4-5 кіші. Айтишниклар, хәм біздің ешілер форумы қаракатында болған ешілер. Шушы проектларыны енді теге баштан алып, ақырға қадар бүтін макетін язып, кішілеріні контролда тұтып, лекцияларыны түшіріп, сайтқа алар кіріп жеткенше, нәшінді еш команданда 4-5 кіші. Зухре Вильданова, бүгінгі күнде ол қазір Камал театрында ішілей, Райнур Хасанов, ол бізнің енді IT проектлар бойынша қар вақыт ешілер форумының координаторы, ашық университет платформасында ол бүгінгі күнде мені ребрендингілар ясап, яңа платформаға шығарды. Амил Нур, бүгінгі күнде ол Голландияда оқи шахар урбанистика юнеліші бойынша шулай біздің актив егіт. Мен, қаменде башқалар. Курсларын кімдер болдыра, авторлар кімдер? Авторлар, нендей юнелішке қорап, бүгінгі күнде 24 курс шықты. Хәм, мәселен, әгер де бізге тарих керек екен, біз сұрашабыз, кім, нәшушы, әлфет абылар болсын ол әдәбиет. Хәм, қорарға тұрышабыз енді қызық сөйлей білген, қызық фикірлі кішілеріні шулай оқ. Мені орынлы бұр ма, бұл менім әйті өйек ма, шынки бұл бетінде әзірек науч поп яғына юнелтілген кішіге енді яқыз да бұларға тейш түгіл. В общем, түрлі академ білім алған кішілерден алып, нендейдір тіл харекетінде қатнашқан кішілерге қадар.
Тематикаларына кім сайлай? Актуаль тема. Біз хәр вақыт әдәбиет һәм тіл юнәлешен йәнәштә тотырға тырышабыз. Бүгенге көндә ул дәүләт программасы ярдәмендә чыгарыла. Башта инде үз көчебез белән башладык. Хәзер аны дәүләт программасы ярдәм итә. Күпме генә инде ул дәвам итер. Бүгенге көндә ул әйтик дәүләт аның доноры. Әгәр дә без әлеге платформаны матур иттереп, то есть аудиториясын киңәйтеп, курсларны тагын да ничек әйтим, популярностен арттырсак, мин уйлыйм, ниндидер спонсорларны җәлеп итү форматына күчерү ягына таба без атлыйбыз. Рима, кем турында сорадың, әле син соңгы сорау? Кем нәрсә сөйләй дидем? Тематиканы. Кем нәрсә сөйләй? Кем белән әдәбият һәр вакыт ул теге теген константа булып бара дип әйтик, бул ике юнәлеш. Бүгенге көндә актуаль булган, мәсәлән, анда график дизайн актуаль иде. Мишәдер ел элек без шул темага төшердек татар телендә. Анда финанс грамоталык ничектер популяр булып китте. Бөтенесе дә курслар, инвестициялар ясый башлады. Һәм татарның бит инде сезнең курсларыгыз, мәсәлән, финанслык грамоталыгы буенча нәрсәдән аерыла дип сорыйлар. Любой курсны YouTube-та кабызып карый аласыз, нигә без ачык университетка килергә тиеш? Чөнки татарда ул бераз гына башкача тәрбияле һәм тәрбия һәм акчага да мин уйлыйм, караш безнең бераз үзенчәлекле. Әйтик, бу шелковый путьларны инде, көлеп кенә әйтәм. Шуңа күрә без менә шушы татар менталитетын истә тотып та, һәм шулай да шикләнмичә үзебезнең менталитет белән гомумән дөнья күләм киңлектә шундый лекцияларны чыгарырга тырыштык. Аннары шундый сорау: курслар ничек төзелгән? Анда интерактив барма, менторлар барма, бір курс күпме дәвам итә, һәм ничек сертификат аларга? Бу онлайн университет, любой другой дип әйтик, университет шикелле, анда лекторий форматлары бар, тест форматлары. Әгәр дә һәрбер модульны юнәлешкә кагылган тыңлап бетергәннән соң, сиңа алдагы лекция ачылмый, мәсәлән. Син бер лекцияны язып, икенче лекцияга күчә аласың автомат рәвешендә, син үзеңә киләсе адымнарны ача барасың инде. Бу теге һәрбер кеше һәрбер лекцияны инде укысын, үтсен өчен. Тестлар узып, аннары ул бөтен нәрсә онлайн форматта, ничектер кеше белән анда имтиханнар алу форматы юк. Һәрбер кеше үзлектә тет-а-тет, бөтен белән бүлектә, аннары инде заявка калдырып, без министрлык белән бердәмлектә, бу тегендәдер рәхмәт хаты алу түгел, бу квалификацияле сертификат, аның номерлары бар, ул базада кертелгән кәгазьләр. Шуңа күрә, әгәр дә инде укытучылыкка барганда да, сез, мәсәлән, шушы сертификатны күрсәтә аласыз. Сезнең онда 10 сәгатьлек дәресләрегез бар икәнлеге турында. Бу мәгариф министрлыгы аймы? Әйе. Һәм бу сертификатны кайда кулланырга була? Нинди проектларда эштә, шәхси үсеш өчен? Беренчедән кәгазьләр булуы бит инде теге модна булып киттеме? Кемдә күбрәк курс, шул яхшырак. Шулай да хәзер миңа калса ул яшьләр шулай бик тиз ниндидер һөнәргә өйрәнә. Һәм без әгәр дә бераз шундый читкә чыгып китеп сөйләсәм, әле пандемия заманына кадәр ВУКа дөньяда аны информацион дөнья дип атыйлар иде. Шушы киңлектә яшәдек соңгы 30-40 ел. Тиз информация килеп җитә, үзгәрә. Һәр менә пандемиядан соң бани мир дөньясына без тукталдык. Бу инглиз теленнән алынган аббревиатуралар, то есть нелинейный,
непостоянный переменчивый мир. Мен нәрсе үшін мұны айтам, бүгінгі күнді 5 жыл бойы қоядыр, бәлкі сенің шоу кәғаз үшін отырған онлайн бүтінсі дәшілей. Не қалса, ең көбі мұнда білімнің объемный болуы. Хәм бик қысқа вақыт ішінде өзіңе шоу қадар. Бұл бетінде рефлексия шауызған білім. Мәселен, біз аны шулай кімдір аңа келген, кімдір өзінің тәжірибесінде, мәселен, тіл университетінен, тарих университетінен шулай оқытушылар бүгінгі күнде информация қойсысы актуал, қойсы актуал түгіл. Шынки методикаларыны өзгертуі университетті бұл жеңіл іш түгіл. Бұл біздің ашық университет. Шуңа көре оның защиталар ұзып, ФГОС-лар аша кірген информация түгіл. Мында біздің әйтік бар места для маневра деп әйтеймейінді. Шуңа көре нәқ міне заманша білім алуға тұру келген мені қалса шы курслар. Нәрсе үшін алар керек енді? Мені шушы үш ой шушы курсларыны ұзуға бағышласам, мені қалса кіші өзінің мені мен социал мобильност деген сөзіні шыңа алған едім. Ол бір социал түркімнен башқа түркімге көше алу деген сөз. Бұл кругазорны бик кішінің кеңейту, хәм қорашын өзгерту. Хәм біз соңғы 10-15 жыл дәуамында келген нендейдір ашықлаған процессларға 3 ай ішінде келіп жете алу. Шынки біздің барайда қойдадыр. Бәлкі хаталар, қойдадыр импровизациялар, қойдадыр ізленулер. Әмінда енді бұл рефлексия аша шығарылған, хәм табылған, хәм барайды, мен, может, біраз аңлашыл мәселем, яңа татар түшіншесі. Нәк, яңа татар кішісіне, әйтік, мені роботқа данны, если загрузить, мен қалса, мені шушы курсларыны ұзып, ол ең керекілі, мәғлюметлі, Біздің мұнда айтишниклар бар, біз келесі нелерінің бірсін, конференцияларының бірсін, ясалма интеллектіға бағышларға тілегендік, бірінші болып, бұл ясалма интеллектіні ашық университетке оқуға кіртіп жіберуге керектір. Біздің мұнда сұраулар бәйгісі дерге бола, мұна қазір ауыр сұраулар бойынша Фархат жеңерме, мен жеңерме қарарбыз. Фархат сұрай, милет қам милет тусовқы білен қызықсын маған күшілеріне өзіне нешек жәлі бетті ашық университет, мұндай мақсаты бар ма деп сұрай? Рахмет, Фархат. Қазір ойлап жауап берем. Мен ойлам еші жауап берді де. Фархат кекіліп жеткәшілер жауап берем керек. Мен ойлайым. Примерларыны, өрнәкләріні, мені өзім ашан, кімлеріні, кімлерге тәғдім еткенім бар, хам, біз хаман енді, ану аудиториясы кейін болмаса да, шу қадар бәрекәтлі аудитория, хам, благодарный аудитория деп әйтесім келі. Мені қойдадыр массыва, нендейдір шаралар ойштырасың, аймы, сені анда ішіте минимум 1000 кіші. Ә қойдадыр мені шушы бір кіші, хәм ол бір кішінің сыйфаты әйті бітіргісіз. Хәм мені аудиторияға келгенде, нешік жәлі бітірге. Мұнда бетінде бірнінде де милетшілік ек, мұнда білімгіне, Фархат. Мені аратыр боласын келейкен тұтасың да, аратырлық құсталығын ұзасың. Е, ол сұрай, нешік жәлі бітті? Жәлі бітті үлге мақсаты бар мұшынды, ашық университетінде? Ол көбірек маркетинг тұрында аламыншы. Міне біздің маркетинг бойынша біз әзірек ауыррақ, әгер де кімдір бізге ердем ете ала екен, біз біздің командаға сізіне жәлі бітірге әзір. Шынки ол шындай тәмілі деп әйтік, хәм шындай мәғінәлі платформа, хәм аны шындай аз кіші біле. Шыған көре, аның мақсаты жәлі біту бүтінісінде.
Ну, менә соңгы әйтик, әйдәгез үрнәк бер атна элек. Мин татарча сөйләшәмгә бик теләп-теләп менә шушы сәхнәгә чыгыш ясарга бик телим дип килде безгә монда офиска Анастасия Макарова. Мин уйладым инде, әйтәм, аха, бу крәшен татарыдыр инде. Ну, яхшы. Татарча язышабыз, WhatsApp-та миңа яза, ә хәрефләре, ә хәрефе, татарча клавиатуралы. Ну, все прекрасно. Думаю, Анастасия Макарова, окей, таныш түгелмен. Мен жыршы дей, матур тіріп татарша язышабыз. Анар мында келді, ол Татарстанның дедір районнан рус қызы. Аның әтесі де, анасы да, әбесі де, бабасы да, аның қошылған қанлары жоқ. Бұл рус қызы. Атнасына бір тапқыр, бұл татар тіліне келген бизнес үшін. Хам, мен маңа тоже шотландым. Аны кімдір татар тілінде ақша ішілі алай екен, көтігі ақ жәйме, ақ юллар, пожалуйста, дегендей. Шулай итіп, бұл қыз енді сәхнеге шықты. Ихласылығы білен мені, конечно, енді бік мен ашады. Хам шулай заман біздің әгер де сәхнеде шығыш ясысын келе екен, сенға қызық біздің харекет, тіл активисті боларақ бетенде өзін зейбілі дегендей, татарша өзінің страницаларын алып бара, рус қызы абсолютно. Менә шушы ашық университетта заманча татар мәдәниетін узырға мен аңа тәқдим еттім. Хау, ол меңа скринларын жеберді WhatsApp-та, уза башлаған. Нәрсе үшін мен мұны сөйлей башладым әлі? Менә любой ол бетенде милли жанлы қыз түгіл, ол Анастасия Макарова. Хәм ул безнең хәрәкәттә буласы килә, теге ничек тур дөрес заманча шушы сәхнә печән базарларында чыгышасыз килә фәлән дигән мин татар сөйләшәм бу да буласым килә ди. Күп ишеткәнем бар, күргәнем бар. Менә бу димәк милли генә яшьләр өчен түгел, бу аның аудиториясы шиксез. Ой, озак җавап бирдем, гафу итегез. Так, хам татарлар булмаганнар күп мөгатнаша, ди Анастасия Макарвадан башка укучылар бармы, анти статистика бармы? Менә статистиканы без чыгарырбыз, әле сайтның, платформаның яңартылғаннан соң Райнур цифрларын чыгармаган. Мен уйлыйм, универ.татар шушындай фишкаларын язып чыгарырбыз. Мен теге хәзер уйлап әйтеп тормыйм, бу кызык аудиториясы күпме икән, мен аны үзем язып алам бу сорауны. Ярый. Бик шәп, универ татар сылтамасын куя. Шундый бер кызык күзәтү яз булганга микән? Яки шундый бер нигә җитәбезме? Этапка җитәбезме проектлар үсешендә? Бик күп проектлар үзләренең сайтларын яңарта. Менә Айнурдан ишеттем ул сүзне, Белемрудан ишеттем ул сүзне, безнең сайтлар яңарта, универ татар яңарта, сайтлар яңара. А бу минемчә бик шәп күренеш, чөнки проектлар яшәй дигән сүз. Линария Рәхмәт, сиңа бик зур сораулар биреп бетердек ахыры.